Орал қаласының тұрғыны Нүрия Байғалиеваның саябақтағы таңғы сервені ойламаған оқиғамен өрбіт. Демалыс орталығындағы тамақтанатын орындардың бірінің төбесінен түтін шығады. Оны байқаған қала тұрғыны дереу 101 қызметіне қоңырау шалып, үлкен апаттың алдын алады. Нурия Байғалиева соңғы бір жарым жылда таңсәрмен серуендеуді әдетке айналдырған. Жексенбінің таңында табиғаттың әсем көрінісін тамашалап келе жатып, тарс еткен дыбысты естейді. Бірден айналасына зер салған ол дәмхана төбесінен шыққан түтінге көзі түседі. Дереу 101 қызметіне қоңырау шалып, мекенжайды хабарлайды. Өрт сөндірушілер келем дегенше айналасынан көмек іздейді. Он сразу, конечно, приступил к действиям. Жас жігіт көмекке келіп бірден апатты алдын алуға көмектесті. Қосық шелегін тауып алып, су тасы бастады. Сол жердегі күзетшілер де көмекке келіп үлгерді. Сол сәтте өрт сөндірушілер хабарласып, қай жақтан кірген дұрыс екенін сұрады. Жұмыс жедел жүргізілді. Дереу апатты алдын ала алдық. Надай ыстықта өрт шығу үшін 10 минут жеткілікті еді. Төтенше жағдай орнынан табылған азамат экономикалық тергеу департаментінің қызметкері Аслан Кеңес. Екі кейіпкер де өздерін батырмыз деп есептемейді. Біздің орнымызда кезгелген адам қарап қалмас еді, дейді олар. Оқиға орнына келген кезде императорский двор кафесі шатырында электр сымдарының тұйықталуы болғаны анықталды. Өрт жоюға өрт сөндіру бөлімінен екі техника және 8 жеке құрам шықты. Орал қалалық төтенше жағдай басқармасы қызметкерлерімен өрт қауіпсіздік ережелерін бұзғаны анықталды. Және заңды тұлғаға әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 410 бабы бойынша хаттама толтырылды. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, өрт қауіпсіздігі шараларын сақтауыңызды сұраймыз. Айта кету керек, қалада жыл басынан бері 130 өрт және 333 жану дерегі тіркелген. Ажар Гүләлиева, Асланбек Саламатов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.